Мәдени жаңалықтарға келсек, бүгін рухани қазынамыз тағы бір қойылыммен толықты. Ғабит Мүсірепов атындағы Қазақ мемлекеттік балалар мен жасөспірімдер театрында Естайдың қорланы атты қойылымның тұсауы кесілді. Толығырақ тілшім бейне материалында. Арқа мектебіне тән сал-серілік дәстүрдің сарқыты соңғы өкілдерінің бірі Естай Беркімбайұлының есімін білмейтін қазақ кем деген. Әсіресе оның махаббат әнұраны саналатын атақты құсыне қорлана баянсыз сезімді бастан өткерген жандардың сүйіп шырқайтын әніне айналғаны рас. Себебі тарихымызда қосыла алмай қалған ғашықтардың ұзын тізбегінің ішінде Естай мен Қорлан есімдері алғашқылардың қатарында аталады. Алла тағаладан, көктегі тәңірден тілеймін, осы бір сәтті қойылым болсын. Сонда мына Алматы жұртшылығы, рухани астанамыз, соның көзі қарақты оқырмандары, көрермендері көрсін. Тағдыр қорланды Естайдың маңдайына жазбаса да үріп ауызға салғандай, аруға деген ғашықтық сыр Естайдың таңдайынан шекер балдай, сиқырлы саздай болып сорғалағаны. Оның аузына шыққан әрбір сөз, әдемі шумақ, қазіргі жастардың аузынан түспей жүретін әнұранға айналғанында бүгінгі қойылым көріністері байқатты. Бүгінгі қойылымымыздың алғашқы көрсетілімі өте сәтті өтті деп есептеймін. Жақсы қошеметпен көрермендеріміз қарсы алып отыр. Өзінің төл өнеріне сусап қалған үлкен ақсақалдарымыздың, Естай ақынды білушілердің, осы Естай қорлан әнін білушілердің ойынан шықтық деп есептейміз. Иран Ғайыптың қаламынан туған туынды көпшіліктің көңілінен шығып, ыстық ықыласқа бөленді. Кешегі том-томдық махаббат дастандарының көрінісі көздің алдына келіп, жүрекке жылулық сыйлайтын көрермен қауымда мойындады. Жасымыз ғорайымызға қарай алған дүние енді қалай шықты, қалай болады, оны халқым бағаласын. Біз қазір бірінші рет ойнайық деп тұрмыз. Бір жерде енді астырып не айтуға болады. Жалпы өзіміздің өнерде де өмірде де 40 жыл бойы жолдасымыз екеміз қол ұстасып келе жатырмыз. Кешегі ақан сері Үкілі Бұрай Біржан Салдардан кейінгі сал серілердің соңғы тұяғы саналатын Естайдың орны өмірде бөлек болған. Себебі оның бастан кешкен оқиғалары мен өмір дастаны тұнып тұрған тарихтың тағылым екені баршаға баян. Нұрсейіт Жылқышыбай, Әсет Құндақбай, Алматы телеарнасы.